Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Эфирде Мақпала Субайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Әлеуметтік желіде бүлдіршіндердің бір баланы жабылып ұрып жатқан бейне жазбасы тарады. Оқиға Алматыдағы балабақшалардың бірінде болған. Білім басқармасының хабарлауынша осы әрекетке жол берген топ тәрбиешісі мен балабақша меңгерушісі жұмыстан босатылған. Ал Әуезов аудандық мектепке дейінгі тәрбие және білім беру бөлімінің басшысына қатысты қатаң шара қолданылды. Кейінгі күндері Алматыда желей түскен тосын оқиғаларға қатысты қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров шұғыл кеңес өткізді. Ол мектептер мен балабақшалардағы тәрбие жұмысын ширату, психологтармен тығыз қарым-қатынас жасау, балалардың тәрбиесіне қатысты әдістемелік жұмыстарды жақсарту жөнінде білім басқармасы мен мекеме басшыларына бірқатар тапсырма жүктеді. Тиісті шараларды педагогикалық ұжымдардың ата-аналарымен, балалармен, жоғары тұрған органдармен және балалардың құқықтарын қорғау жөніндегі әріптестік ұйымдармен тығыз ынтымақтастықта іске асыру қажет екенін ескертті. Ал арнайы комиссия Алматыдағы барлық балабақшаны тексеретін болды. Білім және ғылым министрлігі осындай шешім қабылдады. Тексеріс жасауға соңғы уақытта келеңсіз оқиғалардың көбейіп кетуі себеп. Бірінде тәрбиешінің балаларға қол көтергенін білеміз. Кейін күдікті келіншек өз-өзіне қол салды. Екіншісінде жаңа айтып өткеніміздей бір топ бала өзге бүлдіршінді жабылып ұрып тастады. Осыдан кейін ведомство шара қолдануға көшкен сынды. Арнайы комиссия құрылып, мемлекеттік және жекеменшік бөбек жайлардың барлығын бірін қалдырмай тексермек. Бұдан былай тәрбиешілерді іріктейтін кезде қатаң талаптар қойылады. Қауіпсіздік мәселесіне жіті мән беріледі. Әрбір топ бейне бақылау камераларымен жабдықталуы тиіс. Қостанай облысында агроөнеркәсіп кешені саласында субсидия жымқырған. Демеу қаржы әу баста мемлекеттік бағдарлама шеңберінде жайылымды суғару мақсатында инвестициялық шығынды өтеуге арналған. Жергілікті жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қатысуымен бір топ адам 2018-2019 жылдар аралығында шаруаларды алдап 161 миллион теңгеден астам ақшаны қолдығылған. Қаржылық мониторинг жөніндегі агенттік мамандары анықтағандай, күдіктілері күн панельдері кешенінің бағасын негізсіз өсіріп, шамамен 2 еселенген құнын сұраған. Қылмыстық іс сот қарауына жолданды. Ал Шымкентте салықтан жалтару үшін жосықсыз кәсіпкерлерге жалған шот фактура жазып берген азаматтың ісі әшкере болды. Тергеу барысында оның туыстары мен таныстарының атына 14 кәсіпорында тіркеген анықталды. Бірақ бұл кәсіпорындар контрагенттерге салық төлеуден жалтаруға жағдай жасау үшін құрылған болып шықты. Олардың фирмалық кеңселері, қызметкерлер штаты, өндірістік техникалық базасы, тіпті қоймалық үй жайларда болмаған. Кәсіпкердің мемлекетке келтірген шығын анықталды. Енді заңсыз тапқан қаржысы қазынаға қайтарылады. Махатаев сот үкімімен 4 жылға бас бостандығынан және 10 жылға кәсіпкерлік қызметпен айналысу құқығынан айырылды. Заңсыз әрекетінің нәтижесінде мемлекетке 1 миллиард теңгеден астам мөлшерде залал келтірілді. Қарағанды Нұрсұлтан тас жолында жан түршігерлік жол апатынан бір адам ажал құшты. Оқиға бүгін таңғы сағат 10-ның шамасында болған. Toyota көлігін тізгіндеген 36 жастағы әйел рөлге ие бола алмай қарсы бағытта келе жатқан автобусқа соқтығысқан. Алған жарақаты ауыр болып, ол апат орнында көз жұмды делінген полиция таратқан ақпаратта. Ал автобустағы жолаушылар дінаман, аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Петропавлда ірі синтетикалық есірткі сатушылар ұсталды. Есірткіні қылмысына қарсы іс-қимыл департаментімен облыстық полицейлер арнайы операция барысында 3 жігітті анықтап қылмыстық жауапкершілікке тартты. Олар 2 ай бойы жалдамалы пәтерде тұрып синтетикалық есірткі таратып келген. Тұрғын жайды тінту барысында айғақ заттар мен 800 граммға жуық мефедрон тәркіленді. Күдіктілер Петропавлға есірткі тарату үшін әдейі келгенін мойындаған. Қазір олар қамауға алынды. Аталған қылмыстық іс бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Сот орындаушысы қызмет барысында оқыс жағдайға тап болса, оған өтемақы төленеді. Бұл туралы әділет министрі мәлімдеді. Марат Бекетаев күш қолдану жиленгеннен кейін тиісті палатамен кеңес өткізген. Нәтижесінде
Шетелдердің тәжірибесіне сүйене отырып, қаржылық қор ашуды ұсыныпты. Жеке сот орындаушыларының палатасы қараша айынан бастап, соны жасақтауға кірісті деді министр. Сондай-ақ сот орындаушылардың борышкерлермен кездесуін видеоға жазу көзделген. Министр президенттің жолдау аясындағы тапсырмаларына да тоқталды. Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік қызметтер 100% электронды түрде көрсетілуін жүктеген еді. Соған байланысты ведомствоның 47 қызмет түрі цифрланған. Мысалы, бұрын азаматтық хал актілерді тіркеу үшін тұрғылықты мекен жай бойынша жүгіну керек болатын. Енді құжатын елдің кез келген қаласындағы халыққа қызмет көрсету орталығында рәсімдей алады. Биыл президент Қасым Жомарт Тоқаев 25 заңға қол қойды. Парламент мәжілісі жыл бойында қараған 80 заң жобасының 39-ы мақұлданып сенатқа жіберілді. Мақұлданған құжаттардың қатарында елдің өнеркәсіптік саясаты, бәсекелестікті дамыту, мемлекеттік сатып алу, жер қойнауының қазба байлығы және табиғи монополиялар субъектілеріне қатысты жобалар бар. Сондай-ақ биыл мәжіліс депутаттары адам құқықтары жөндегі уәкіл туралы, сот жүйесі және судьялардың мәртебесі туралы, құқық қорғау органдары, прокуратура және соттың өкілеттігін өзара бөлудің үш буынды моделіне бағытталған ірі заң жобаларын мақұлдаған. Сонымен қатар мемлекеттің экономикалық саясатын жүргізуге жол ашатын бірқатар заң жобалары да қаралды. Бүгін мәжілістің жылды қорытындылауға арналған жалпы отырысында депутаттар өтіп бара жатқан жылдың нәтижесін осылай деп мәлім етті. Біз қабылдаған әрбір құжат ол ең алдымен еліміздің экономикасын арттыруға, халықтың әлеуметтік жағдайын, соның ішінде өнеркәсіп, денсаулық, білім салаларын жақсартуға арналып келеді. Сонымен бірге шағын және орта бизнес, экология мәселелерде ерекше назар аударылды. Осының барлығы тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың стратегиялық тапсырмаларын және мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамаларын сапалы заңдармен қамтамасыз етуге бағытталып отыр. Елордада ірі той думан мен ұжымдық кештер өткізуге тыйым салынды. Бұл туралы қалалық бас санитарлық дәрігер Сархат Бисенова мәлімдеді. Ол жаңа жыл қарсаңда мониторингтік топтардың жұмысы күшейтілетінін ескертті. Бірақ ашыққа кіретін нысандардағы меймандар саны 50%-тен аспауы тиіс. Мектептерде шырша кештері өткізілмейді. Мұндағы мақсат эпидахуалдың күрделенуіне жол бермеу. Ақшта COVID індетін жұқтырғандардың жаңа антирекорды тіркелді. Бір тәуліктің ішінде 500 мың америкалық вирусты жұқтырған. Ал орташа 7 күндік есеп бойынша ауырғандардың саны 254 мыңнан асып отыр. Бұл пандемия басталғалы болмаған жағдай дейді мамандар. Індеттің өршуі әсіресе елдің үлкен мегаполистерінде тіркелуде. Мәселен, Нью-Йорк қаласында соңғы аптада тест тапсырғандардың 20%-інде COVID анықталған. Сонымен қатар балалардың арасында COVID-ті жұқтырып жатқандар көбейіп келеді. Ал Мичиган, Вермонт, Нью-Гэмпшир және Мэйн штатындағы ауруханаларда бос орын жоқтың қасы. Эпидахуалдың күрт өзгеруі мерекелік күндерде халықтың көптеп бас қосып сақтық шараларына немқұрайлы қарауынан болып отыр дейді мамандар. Табиғи апаттың өзі бірнеше күнге, көп болса бірнеше аптаға созылады емес пе? Ал COVID-пен күресіп жатқанымызға 2 жыл болды. Біздің ауруханамызға COVID-пен түсіп жатқандардың рекорды тіркелді. Кеше бір тәулікте 340 адам жатқызылды. Тіпті COVID тестін тапсыру үшін ауруханаға келіп жатыр. Себебі басқа жерлерде орын жоқ. Омикрон вирустың бұрынғы түрлеріне қарағанда әлде қайда тез таралады. Бұл індет тіпті кішкентай балаларға дейін жұғып жатыр. Тұмау маусымы қатар келгендіктен COVID анықтау бұрынғыдан да қиынға соғып жатыр. Себебі тұмау мен COVID-тің симптомдары ұқсас келеді. Ресейде жаңа жыл алдында эпидемиологиялық ахуал біршама тұрақталған. Елде коронавирусты күн сайын 20 мыңдай адам жұқтырып алып жатыр. Осыған байланысты жергілікті билік алдағы ұзақ демалыс кезінде қосымша шектеулер енгізбеуді шешкен. Мамандар жағдайдың жақсаруына ұжымдық иммунитет ықпал еткенін айтады. Ресейде жалпы халықтың 44% егіліп, ұжымдық иммунитет 61%-ке жеткен.
Екпе салдырғысы келмейтін азаматтардың қарасы азая түскен. Сауалнамаға қарағанда өткен жылы ресейліктердің 52% вакцинаға қарсы болса, қазір халықтың 29% екпені салдырғысы келмейтінін айтқан. За прошедшие 6-8 месяцев зерттеу 6-8 айдың ішінде вакцина салдырғысы келмейтін азаматтардың қатары едәуір азайғанын көрсетіп отыр. Бұған екпе салдырғандардың көбеюі түрткі болған. Ресейде кей мамандығы иелерінен басқа азаматтарға екпені міндеттеу жоқ, бірақ вакцина салдырғысы келмейтіндер қатары күн санап төмендеп келеді. Биыл Прагада жаңа жыл туристер үшін жағымсыз болайын деп тұрым. Шетелдік саяхатшылар үшін салық 2 есе артады. Туристер, қонақ үй, хостел немесе кез келген өзге мейрамханаларда әр түнеген күн үшін 50 крон төлеу тиіс. Толығырақ келесі материалда. Туристерден алынатын салық бір саптаяқ сырағынына тең. Прага әкімшілігі осыны меңзеп, шетелдіктер үшін салықты төлеу еш қиындық тудырмайды деп отыр. Алайда турагенттіктер мен қонақ үйлер Прагаға әдетте қонақтар 10 күннен аса мерзімге тоқтайтынын айтып, наразылықтан туды. Кей мейманханалар салықты қонақ үйде тұру ақысына қосқан. Ал өзге кәсіпкерлер саяхатшылардың шығынын азайту үшін жеңілдіктер мен бонустар бағдарламасын енгізуді ұсынып отыр. Біздің бастамамызды кей барлар мен мұражайлар және театрлар қолдап жатыр. Бірақ жеңілдік жасау үшін қала билігінің рұқсаты керек. Біздің тұрақты клиенттеріміз арасындағы сауалнамамыз салықты өсіруден туристерлегі 10% азаятын көрсетіп отыр. Прагада кәсіпкерлер туристік салықты жоюды баяғыдан сұрап келеді. Алым саяхатшылар үшін қосымша шығын болуымен қатар қонақ үйлердің алаяқтыққа баруына жол ашқан. Кей мейманханалар заң бойынша салықтан босатылған балалардан да алым алуға көшкен. Салықтан жиналған қаржының бәрі қала қажеттілігіне, туристердің игілігіне жұмсалады. Бізде бұл ақыны қайда жұмсау бойынша арнайы бағдарлама да бар. Ақшаның 99% жаңа демалыс нысандарын салуға, көрікті орындарды жаңғыртуға және өзге де мақсаттарға бөлінеді. Шағын бөлігі жарнамаға бағытталады. Коронавирус індетіне дейін туристерге салық Прага қазынасына жыл сайын 14 миллион доллар әкелетін. Ал тап қазір ақы құнын өсіру туристер легінің азаюына әкелет дейді кәсіпкерлер. Бірақ қала билігі саяхатшылар қарасы төмендесе де шешімді өзгертпейтінін айтып отыр. Гүлзиян Ахпызы, Дмитрий Лукша, Хабар 24, Чехия. Израильдің солтүстігінде құс тұмауының таралу қаупінен 300 мыңнан аса тауық пен күрке тауық жойылды. Індет Хула өзеніне ұшып келген тырналардан тараған. Вирустан 5 мыңнан аса тырна қырылып қалған. Әзірге құстардың тұмауды қайдан жұқтырғаны белгісіз. Індет тараған аудандарда жұмыртқа сату тоқтатылған. Айта кетейік, жыл сайын 500 мыңға жуық тырна Африкаға қоныстану үшін бара жатып, осы Израильді басып өтеді. Олардың бір бөлігі Хула көлі маңын мекендеп қалады. Қырғызстан үкіметі ел экономикасын жоспарлы жолға салуды шешті. Ел басшылығының пікірінше, мемлекет жағынан қатаң бақылау бизнесті көлеңкеден шығарып, бюджет табысын еселеп арттыруға көмектеседі. Ұлттық статистика комитетінің мәліметінше, соңғы жылдар көлеңкелі экономика көлемі елдің жалпы ішкі өнімінің 24%-мен шамалас. Ал тәуелсіз сарапшылардың пікірінше, бұл көрсеткіш бұдан 1,5-2 есе жоғары. Тек ресми есеп бойынша осының кесірінен жыл сайын ел бюджетіне 30 миллиард сом түспей отыр. Бұл 400 миллион доллардан асады. Салықтан жалтаруға кәсіпкерлермен қатар шенеуніктер де құмар. 2020 жылдың қазан айынан бастап, сыбайлас жемқорлықты ашу нәтижесінде 8 миллиардтан астам сом қайтарылды. Бұл 100 миллион доллармен шамалас. Жоғары лауазымды шенеуніктер, құқық қорғау органдарының қызметкерлері, судьялар қамауға алынды. Барлығы жазаға тартылып, мемлекетке келтірген шығынды өтеп жатыр. Жемқорлықпен күрес мұнымен тоқтамайды. Өйткені бұл қоғамға төнген үлкен қауіп. Экономиканы көлеңкеден шығару үшін бекітілген жоспарды бұлжытпай орындау міндет. Басты мақсат ел бюджетін қампайту. Министрлік кабинетінің болжамынша 2022 жылы мемлекет қоржыны 400 миллиард сомға жетсе, 2026 жылы оның көлемі 600 миллиард сомға ұлғаяды. Негізгі табыс көзі кеден мен салық қызметтерінің алымдары болмақ. Қазір Қырғызстанға қаражат ауадай қажет. Өйткені шетелдерге қарыздарын өтеу мерзімі келді. Қазір қарыз төлеу
2023 жылдан 2030 жылға дейін жалпы сомасы 3 миллиард 900 миллион доллар болатын қарызды төлеуге тиіспіз. Мұның жартысынан көбі, яғни 2 миллиард доллары Қытайдың экспорт-импорт банкіне берешегіміз. Салық жинаудың тиімділігін арттыру үшін Қырғызстан біртінде патент жүйесінен бас тартпақ. Ал қазір миллиондаған айналымы бар кәсіпкерлер ұсақ саудагерлермен бірдей салық төлеп жүр. Келер жылдың қаңтарынан бастап елде жаңа салық кодексі күшіне енеді. Оған сәйкес жылдық айналымы 90 000 доллардан аспайтын кәсіпкерлер салықтан босатылады. Алайда олар барлық есептерін электронды түрде жүргізіп, келісімдерін салық қызметінің онлайн базасына тіркеуге тиіс. Ернат Мелісұлы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Хабарымызды жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында заманауи қоспа жем зауыты іске қосылды. Кешенде жылына 130 мың тонна дайын өнім шығарылады. Бұл жергілікті ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді сапалы мал азығымен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді дейді мамандар. Осы сала үшін маңызы өте зор жобаға 1 миллиард теңге жеке инвестиция құйылды. Соның нәтижесінде жаңа жұмыс орындары пайда болды. Келер жылы еліміздегі ең ірі ет өңдеу комбинаты тағы да кеңейтіліп, қосымша кешендер салынады. Тауыққа, сиырға, шошқаға, қой ешкілерге және балық шаруашылығына жемдер дайындауға дайынбыз. Бүгінгі күні зауытта 70 адам жұмысқа қабылданып жұмыс істейді. Жаңа жыл күні ауа райы құбылмалы болады. Елдің шығысында қар жауады, түнде боран соғуы мүмкін. Күн райын болжаушылар осылай дейді. Синоптиктер термометр бағаны 35 градус суықты көрсетеді деп сендірді. 31 желтоқсанда оңтүстік және оңтүстік шығыс аймақта жаңбыр жауы ықтимал. Желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін жетуі мүмкін. Сондықтар мамандар бұл күні алыс жолға шықпау керектігін ескертіп отыр. Ал ақшысың Калифорния штатының аумағындағы Тахо көлінің маңына рекордты көлемде қар жауды. Ағылпаның қалыңдығы 4,5 метрден асады, тіпті кейбір жерлерде 5 метрге жеткен. Мамандар мұндай қар соңғы 40 жылда алғаш рет түсті дейді. Коммуналдық қызмет өкілдері күреп үлгере алмай жатыр. Мамандар қолайсыз ауа райы әлде жалғасады деп ескертті. Штаттың солтүстік және орталық бөлігінде боран соғуы мүмкін. Сондықтан билік ұзақ жолға шықпауға кеңес беруде. Коронавирус кесірінен Нью-Йоркте бірнеше Бродвей шоуы кейінге қалдырылды. Олардың арасында танымал Аладдин мен Гамильтон қойылымдары да бар. Бұдан бөлек жыл сайынғы Рождестволық Рокетс шоуы да толығымен жабылды. Індет салдарынан билет сатылымдарда азайып кеткен, бұған қоса басты рөлді сомдайтын әртістер де ауырып қалыпты. Айта кетейін, танымал Бродвей шоуы ағымдағы жылдың қыркүйек айында ғана ашылған еді. Осы уақытқа дейін ол 1,5 жыл бойы жабық тұрды. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.